төменгі палата жанынан партияаралық кеңес құрылады мақсат парламенттік және парламенттік емес саяси құрылымдар арасында диалог орнату ынтымақтастық арқылы өзекті мәселелерді бірлесе шешу көзделген кеңес құруды палата қабырғасында өткен жиында мәжіліс төрағасы нұрлан нығматулин ұсынды қосуға адал ақжол ауыл қазақстан халық партиясы нұр және жалпылттық социал демократиялық партиясының өкілдері қатысты осы жерде айтылатын бастамалар ұсыныстар пікірлер еліміздегі маңызды мәселелерді бірлесіп шешумен бірге зан шығару жұмысының сапасын арттыруға да ықпал етеді деп есептейміз